Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар, әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – табиғатты зерттейміз. 58-ші сабақ. Сабағымыздың мақсаты – мәтінді сын тұрғысынан бағалап оқиымын, кейіпкердің іс-әрекетін бағалаймын. Балалар, анықта бірінші тапсырма қай құстарды танисың? Суретке назар аударайық, балалар, қандай құстарды танимыз? Қарлығаш, қарға, сауысқан, өдене, тауық. Және қандай құстар білеміз, балалар? Қаз, үйрек, аққу. Не балалар? Балалар, бірінші тапсырма мәтінді түртіп алу әдісімен оқы. Тыңдағы иә. Биылғы көктем салқын, жаңбырлы болды. Темірдің анасы экспедицияға жылдағысынан кешігіп аттанды. Бұл жер темірге бұрыннан таныс. Былтыр анасымен келген. Жалпақ сары төбенің басында сәкілі үш ағаш тұр. Сәкіні осы өңірді зерттеген геологтер жасапты. Көз ұшында малшылар қыстауы. Көктем шыға көшіп кетеді. Қыстаудың қасында құдық бар. Экспедиция суды сонан алады. Ол құдықты қазған да геологтер. Соны естіген темір, апа, геолог жақсы ма, ботаник жақсы ма, деп сұраған. Екеуі де жақсы, деген анасы. Геолог жер астындағы кен байлықты іздеп табады. Ал ботаник жер бетіндегі өсімдіктерді зерттейді. Өсімдік болмаса, мал да, жан да, жануарлар да тіршілік ете алмайды. Ботаниктер сол өсімдіктерді қалай жақсы өсіруге болатынын зерттейді. Өсімдіктердің малға қажет екенін темір біледі. Тіпті тасбақаның да шөпке жайылатынын осы жерде көрді. Биыл да темір бір қызық оқиғаға тап болды. Ерте тұрып, анасымен бақылау алаңына бара жатқан. Алдарындағы бұтаның түбінен бір бозторғай ұшып шықты да, ұзап кетпей қалықтап тұрып алды. Осы маңда ұясы болу керек, дейді анасы. Бұтаның түбін ашып қарап еді, шынында да ұя бар екен. Селеудің үлпілдек шашағынан әдемілеп өріліп жасалыпты. Ішінде теңбіл-теңбіл үш шындықта жатыр. Ұясына төнген қауіпті сезген бозторғай шырылдап, ауық-ауық шүйлігіп-шүйлігіп кетеді. Құмда таңертең күн салқын болады. Күн жаңа шығып келе жатқан ауа салқын. Соны ойлаған темір, ұяға мақта төтеп, жылылап қойса қайтеді, деді. Онда барып мақта кел. Мен бақылау алаңына барып бара келейін, өзің келерсің, деді анасы. Міне ғажап. Мақта алып келсе, ұя да жоқ, жұмыртқа да жоқ. Әлгінде шырылдап, шыж-бұжы шығып жүрген. Құстырғай ұясын басқа жерге көшіріп әкетіпті. Темір бұл сапардан табиғат кітабының тағы бір қызық бетін оқып қайтқандай болды. Бекмырза Баймахан. Балалар, бұл мәтінде бізге бейтаныс түсіндірме сөздік бар екен. Селеу дегеніміз шөптің түрі. Балалар, бұл әңгімеде балалар биылғы жылы көктем жаңбырлы салқын болды, дейді. Темірдің анасы экспедицияға жылдағыдан кеш аттанды. Бұл жерді темір біледі. Себебі былтыр келген екен. Ана жерде сәк тұрды. Ол сол сәкіні жасаған, оны зерттеп жүрген геологтер екен. Ал анадай жерде құстың, яғни малшылардың қыстауы екен. Ал соның жанында құдық бар екен. Сол құдықты да қазған геологтер екен. Мұны естіген темір анасынан, апа, геолог жақсы ма, ботаник жақсы ма, деп сұрады. Апасы екеуі де жақсы, геолог жер астындағы қазба байлықтарды іздеп зерттейді, ал ботаник жер үстіндегі өсімдіктерді зерттейді, деген екен. Егер де ботаниктер болмаса, өсімдіктер болмайды, ал өсімдіктер болмаған жағдайда мал да, басқа да, жан-жануарлар да болмайды, деген екен. Иә, өсімдіктердің малға керек екен балдар темір білген еді. Тасбақаның шөпке жайылатынын көрген еді. Ал биыл тағы да қызық оқиға тап болды.
ерте тұрысымен бұтаның арасынан анасы екеуі шыр-пыр болып ұшып кетпей қойған бозторғайды көреді. Анасы айтады темірге, бұлнаңда ұясы бар екен дейді. Бұтаны ашып қараса шынымен де ұя бар екен. Сөйтсе өзінің ұясына жақындаған көрген бозторғай шыр-пыр болады, бұжы-бұжы болып күйге түседі. Ал онда ұяда үш жұмыртқа бар екен. Соң темір ертесі күні таңертең салқын болады. Ендеше осы салқын болмас үшін ұяға мақта төсеп қояйық деп анасына айтты. Сөйтсе ұяға барды. Ең қызық ұяға барса ол жерде жұмыртқа да жоқ, ұя да жоқ. Шыр-быж болып жүрген бозторғай да жоқ екен. Бұны қарап темір қатты таң қалды. Сосын оның сырын кейін ұқты. Өзіне қауіп төнген білген бозторғай дереу сол маңнан кетуді ұйғарыпты. Міне балалар, көрдіңіздер ме? Темір осы экспедицияға барған кезде табиғаттың тылсымын тағы бір етін ұқып қайтқандай болды. Көрдіңіздер ме балалар? Бозторғай да өзіне қауіп төнгенін сезіп біліп, оны дереу ұясын, өзінің жұмыртқасын да ұясын да басқа жерге алып кетті. Ал темірдің анасымен бірге еріп жүріп, табиғаттың тылсым күштерін зерттегенді жақсы көреді екен, ия балалар. Үшінші тапсырма балалар, құстардың ұя салуын табиғат құбылысымен қалай байланыстырар едің балалар? Құстардың ұя салуы табиғат құбылысымен өте тығыз байланысты. Себебі табиғаттың тосыннан болатын құбылыстарынан, балапандарынан қорғау үшін оларға ұя жасайды, ия балалар. Ары қарай балалар, сабақты оқу үшін тапсырмаларды орындайық. Төртінші тапсырма, темір үшін не жұмбақ болып қалды балалар? Темір үшін бозторғайдың өзі де ұясы да жоқ болып кеткен жұмбақ болып қалды. Бесінші тапсырма, тыңда. Құс ұясы мәтінін тыңда, сен қай құс ұясы туралы әңгімелей аласың? Мысалы, біз қарлығаштың ұясы туралы айта аламыз, иә? Қарлығаш ұясы ұясын үйге салады. Ол ұясын балшық пен шөптен жасайды, ішіне қауырсын, мамық төсейді. Қарлығаш адамның досы. Бағала, темірдің бозторғайдың жұмыртқасын қозғамақ болғаны дұрыс, не дұрыс емес екенін анықтап, әрекетін бағалаңдар. Темірдің бозторғайдың жұмыртқасын қозғамақ болғаны дұрыс емес, ия балалар. Жетінші тапсырма, бозторғайдың ұясымен бірге жоғалу туралы әңгіме құрастырып, мәтінге жаңа сюжет енгізіңіздер, балалар. Қорытынды, балалар. Сегізінші тапсырма, бозторғайдың әрекетінен қандай қорытынды шығарыңдар, балалар. Бозторғайдың әрекетінен ол ұяны бұзбау керектігін, құстарға қамқор болу екенін білдік. Тоғызыншы тапсырма, балалар. Жер қойнауын өсімдіктерді зерттеу үшін, балалар. Не қажет? Не үшін қажет, балалар? Жер қойнауын өсімдіктерді зерттеу табиғат үшін қажет, және геологтер үшін қажет. Үй жұмысы құстардың ұя салуы туралы оқып, әңгімеге дайындалыңыздар, балалар. Балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.